Сәлем, қалайсыздар? Бүгін өте дәмді трубочкидің рецептімен бөлісемін. Бұның қамырын өзіміз үй жағдайында дайындаймыз. Ең алдымен бөлме температурасында майға ұнды салып, біріктіріп аламыз. Яғни крошка сияқты жасап аламыз. Содан кейін үстіне сметанамызды саламыз. Менде 20%-лық сметана және кішкене щепотка соли саламыз. Енді осыларды жақсылап араластырып, қамыр илейміз. Осы дайын болған қамырымызды пакетке салып, холодильникке қойып қоямыз. Минимум 30 минут, 1 сағат тұрса тіпті жақсы. 1 сағаттан кейін осылай ашып, мен негізі сразу жайып істей салдым. Бірінші жасағанымда, бірақ кейін екінші рет өзіме жасап көрген кезде, бір жарты сағаттан кейін алып, қамырды бір қайтара илеп, холодильникке салып қойсаңыздар, уже пісірген кезде кішкене қамыры анандай иуі қанған қамыр болады ғой, сондықтан сәл пышнырақ болады екен тестасы піскен кезде. Не болмаса, осылай сразу жаңағы жайып пісіре берсеңіздер де болады. Жаңағы тік төрт бұрыш түрінде жайып аламыз. Кішкене шеттерін келтіріп формаға. Ұзындығы қамырдың примерно где-то 60-65 сантиметр ұзындығы, ал ені 30 сантиметрдей. Осында бөліктерге бөліп аламыз. Примерно 2,5-3 сантиметрдей. Содан кейін осындай темір формасына орап шығамыз. Егер ондай темір форма болмаса, сіздерде онда может пергамент па, алюминий фольгадан формасын келтіріп дайындап, соған орап пісірсеңіздер болады. Міне осы дайын болған трубочкаларды 180 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Кенже біз кремін дайындаймыз. Мен демінде творожный сырдың үшіне сахарына пудра салам. Екеуін жақсылап біріктіремін. Содан кейін осының үшіне сливкемді қоямын. Крем дайын болды. Енді осына жаңағы неге кондитерский мешокқа саламыз. Насадқы негізі қатты маңызды емес. Салмасаңыздар да болады. По-любому ондай форма бермейміз, трубочкидің ішіне салған кезде, мәне біздің трубочкалар істі, ондай румяны қызарып, әдемі болып. Енді осыны ыстықтай шығармаймыз суысын, суығаннан кейін барып, жаңағы темір формадан шығарып аламыз. Енді кремімізді салып, отсаживать етеміз. Негізі жасалуы өте оңай. Жаңағы магазинде дайын қамыр сатып алудың қажеті жоқ, ішінде маргарин бар. Өздеріңіз сарымаймен жасасаңыздар, өте дәмді болып. Және әдемі көрінеді. Осы жасалған трубочкаларды холодильникке негізі жарты күн пропиткаға қойса, негізі бір түн тұрса, одан да күшті болады. Прям қамыры мен кремі бір-біріне сіңген кезде дәмі по-любому басқаша болады. Осы видеом ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, қолдауларыңызды сұраймын. Және де YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.